Орал өмірі облыстық газетінің ұжымында игі дәстүр бар. Жыл сайын Наурыз мерекесі қарсаңда әріптестер бір-біріне гүл сыйлайды. Әрі гүлді міндетті түрде өздері өсірген болуы тиіс. Көңілге шуақ сыйлаған оң бастама туралы тілшіміз баяндасын. Гүлсезім Бияшеваның гүл өсіруге бала кезден жаны құмар. Сондықтан қолы қалт еткенде гүл баптаумен айналысады. Тіпті жұмыс кабинеті шағын оранжерея дерсің. Ұжымдағы оң бастаманы ол жан жақты қолдап келеді. Кабинетімде 20 шақты гүл бар. 6 жылдан бері бір 6-7-10 шақты гүл сыйлаған шығар. Кабинетімде тұрады. Гүлдермен тілдесу, гүлдерді күту, баптау өзіме ұнайды. Шаңын сүрту олардың. Адамға рухани бір ләззат береді ғой гүлде. Үзгі дәстүр осыдан 6-7 жыл бұрын басталған еді. Басылымның бас редакторы Бауыржан Ғұбайдуллиннің идеясы әріптестердің кең қолдауына ие болды. Міне содан бері үлкені мен кішісі бар ұжым акцияға бір кісідей атсалысады. Яғни қаңтардан бастап гүл отырғызады, оны мәпелеп өсіріп, буынын қатайтады. Содан кейін ұлыстың ұлы күні қарсаңда бір-біріне тарту етеді. Бұл яғни біздің мақсатымыз, бұл жерде ниетіміз ұжымымыз тату тәтті болып, бір сынтымамыз жарасып, осы Орал өңірі газетінің ұжымының жалауын желбіретіп, татулықты ту етіп жүрсек деген ниет. Алдағы уақытта да осындай жақсы дәстүрлерді жалғастырғымыз келеді. Болашақта тағы да тың бастамаларымыз бар. Ұжымда ең жақсы ұлттық киім нақышта киінген жанға, тағы да басқа ұжымдағы әріптестерімізге сый-сияпатымызды арнағымыз келеді. Гүл сыйлау шынайы пейілдің көрінісі. Әрі осындай ізгі шаралар ұжымдағы бірлікті ынтымақты нығайта түспек. Мен осы Орал өңірі газетіне жұмысқа тұрғаныма бір жылдай уақыт болды. Мен де осы дәстүрге атсалысу мақсатында гүл өсірдім. Ал менің қолымдағы фикус гүлі. Бұл отбасы берекесін арттыратын гүл деп есептейміз. Әз Наурыз мерекесінің мәні жаңару мен жаңғыру. Газет ұжымындағы игі дәстүрде осы идеяны негізге алады. Өз кезегінде оң бастаманы қолдаушылар да бар. Жуырда Өркен ауылындағы мектеп мұғалімдері гүл сыйла акциясына үн қосып, ізгі істі жалғастырды. Рауан Дәлей, Алтынбек Нұшқалиев, Таңшолпан Әмірханова, Ақжайық телеарнасы.